Баршаңызға сәлем. Пиндоштан бір қызық наушник көріп қалдым. Қаптамасының өзінде экран бар. Музыканы басқаруға, қоңырау қабылдауға тіпті тағы бір-екі функциясы бар дейді. Сосын қызығып кетіп өзім сатып алдым. Бүгін бірге көріп тамашалайық. Шынымен сондай керемет пе, әлде жай ғана хайп па? Наушник толық запечатанный болып келген. Комплектінде осындай брелок, қолға іліп жүруге арналған зарядный устройствосы, және комплектінде тағы да осындай резинкалары бар. Егер стандарт размерлер сізге келмесе, осындай кішкентай немесе үлкенін қолдансаңыз болады. Bluetooth арқылы телефонға қосылуы да оп-оңай. Маған ең ұнаған жирный бір плюсы, бұл наушник кейсінің өзінде орысша тіл бар. Яғни орысша қойып аласыз, барлығы сізге түсінікті болады. Наушниктің толық функцияларына тоқтала кетейік. Кеттік. Мына жерде байқағаным, Instagram, TikTok деген соцсетиларда экранның бетін баспай-ақ осы наушник арқылы лайк басып, келесі видеоларды үзіп көре берсеңіздер болады. Пайдалануға ыңғайлы, бірақ мен бұны қолданбаймын. Но для интереса можно. Ал фотоға, видеоға осы кнопка арқылы басып, ара қашықтан басқаруға болады. Осы функциясы өзіме ұнады. Жиі пайдаланамын қазір. Одан бөлек келген звоноктарды осы наушниктің дисплей арқылы қабылдасаңыздар болады, және бұл жерде бізде дауысын азайтатын, қатайтатын, наушнигіңіздің бір жағы жоғалып кетсе, осы арқылы тауып алсаңыз болады. Тоже нормально шығады. Ал бірақ өзінің качествосы прям жақсы деп айта алмаймын. Ал наушниктің зарядкасы әжептәуір ұзаққа жетеді. 2-3 күнде бір зарядтаймын. Ал наушниктің бағасы келуімен 1-2-3 мың теңгеге шықты. Видеоны ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Сіз үшін пайдалы видеолар көп болады.